армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде отбасылық құндылықты дәріптейтін төртеу түгел бағдарламасы. Біздің әр шығарылымыз әр түрлі жерде өтетін сіздер білесіздер, ал бұл жолы біз табиғат аясына келдік. Ал кімнің отбасына келгенімізді мен қазір таныстырамын. Бауыржан Сатов және Альбина Шардарова. Сәлем, достар, құрметті көрермен. Кімнің отбасына келдік? Біз Шардаровтар отбасына келдік, қалжыңдасын. Шардаровтар. Бұл Бауыржанның әдеттегі қалжыңы. Біз оған үйреніп қалғанбыз. Қалдарың қалай? Жақсы. Құрылыс болып жатыр екен, сонымен осы жерге шақырыпсыңдар. Керемет. Мынау деген өте тамаша жер ғой. Енді бізде, енді үйге шақырайық дедік. Қазір енді біз мамамызбен бірге тұрып жатырмыз уақытша, өйткені ана үйде құрылыс жүріп жатыр. Ол үй дайын болғанша, қазір мына шаңның ортасында отқанша, одан да осындай табиғат аясында отырамыз. Өте керемет шешім. Және айтып жатсыздар ғой, төртеу түгел деген бағдарлама. Төртеу түгел болса. Біз енді төртеуміз түгел емес, біз қызымызды, үлкен қызымызды балабақшаға қалдырып кеттік. Бағдарламамыз отбасылық құндылықты дәріптейтін, осы ер мен әйелдің арасында қарым-қатынасты айқындайтын сондай бір бағдарлама. Сіздердің отбасыларыңызға дәл қазір тоқталсақ. Алғашқы сұрағымды қойып кетейін, иә? Сіздер үшін бақытты отбасы деген ол қандай отбасы? Формуласы бар ма сіздер үшін? Өз отбасыңмен сен демала алатын кез. Өз отбасыңмен мына сыртқы құбылыстардан қашып, өз отбасыңмен болған кезде жаның ләззат алатын болса, сенің отбасың және сен бақыттысың. Дәл осындай бүгінгі мысал табиғат аясында біз шығып, бір отбасымен демалайын деген менің жанымның қалауы. Мәне. Бауыржан, негізі үйіне барғанда демала алмайтын еркектер бар. Үйінде жүргенде демала алмайтын әйелдер бар. Үйіме кеш барсам екен деп. Бұл деген нағыз бақыт. Мен ортам көбісі үйленген, мысалы, отбасылы. Шай құя бер. Арасында мен таныстарым бар. Кешке үйіне бармайды. Неге бармайды деп сұрайсың ба? Жоқ, мен оны сұрамайды сон, неге бармайсың деп. Бірақ түсінесің да, неге бармайды. Дейсің ғой. Өйткені, мысалы... Жоқ, бармайды емес, барғысы келмейтін шығар мұш? Жоқ, барғысы келмейді, бір әртүрлі себептер бар оған. Өйткені, мысалы, үйіне барса мүмкін... Асықпайды, мысалыға. Бақытты отбасымыз, сөйтіп айтсақ болады, иә? Бүйтіп ұстап тұрсаң да, айт десе, бақытсың ба, баттымысың ба, деп айтты. Иә, ең басты нәрсе сол ғой, бір-бірін түсіну, бір-бірін адамды табу қиын деп айтып жатады ғой. Біз екеуміз танысқан кезде, иә, сезілет өзің адамың екенін. Қалай сезін танысқан кезде? Өзіңнің адамың. Оны сезген жоқ. Шай құйып отқан кезде ма? Мен естігем айтып. Бауыржан, сен шай құйып, өсіп тұр осылай шай құйып отқан кезде. Тәукелген зодырмыз. Өзі саған түскен ғой. Бірден сезген жоқпын енді, бірақ уақыт өте келе уже бары басу, кішкене менің табиғатыма келеді екен деген. Бүйтіп ана каталогты алды да бүйтті, мынау келеді, мынау болмайды, мынау келесі деп ше, кәдімгі кастинг өткізді ғой бұл кісі. Енді, Альбина, Бауыржан, сендердің жалпы отбасы құрғандарыңа қанша жыл болды? 2018-де отау құрдық, 4-ші августа. 5 жыл. Ровно 5 жыл. 5 жыл деген юбилей ғой кәдімгі де. Қазіргі заманда, негізі әжептер көрсеткіште бөлек. 5 жыл бір адаммен тұру деген ол кәдімгі де көрсеткіште. Сұрағыңды бүйтіп болса, 5 жыл бауыржанмен тұру қалай екен? Енді, Альбина, негізі келін болу деген оңай нәрсе емес. Танымайтын бір отбасыға келу, сол отбасының тәртібін үйрену, дәстүріне сіңу деген сияқты. Сенде қандай қиыншылықтар болды келін болып түскен кезде? Қандай қиыншылықтар болды? Енен қазір көріп отырмын, жөндеп сөйле. Жоқ, бұл жерде ашыған кеме. Ашыған кеме. Мама, кешіріңіз. Жоқ, кешірім сұрайтындай, онда ештеңе жоқ. Аллаға шүкір, біз Бауыржан екеуміз кездесіп жүргеннен бастап, Бауыржанмен барлық туысқандарымен таныстырып тастаған. Бауыржанның туысқандарының барлығы мені өте жылы, керемет қабылдады. Менің анам айтпақшы, өзің жақсы болсаң, айналаңның бәрі жақсы болады деп айтады. Мінезімді көрсетіп, үлкенге бір... Даже енеме деп айтайын, иә. Ене деме, мама деп сөйлей көрсе? Жоқ.
жоқ, түсінеді ғой. Бүгін мен мамам жайлы ғана әңгімелеп тұрмын, сол үшін мама деп айта бер. Ақыл жарайды. Иә, мама, не айтып жатырмын, ойымды бөліп тастадым. Мама мен жаңағы тіресіп қалып сөз қайтарып. Бөлме отырса, енді өзі айтсын да. Негізі Альбинаның түрінен ақ көрініп тұр. Адам баласына әй деп сөйлемейтін қыздар барсам бірақ. Мен сендерге шындықты айтамын. Айтасың қазір. Ешқандай бүйтіп айтатындай қиыншылыққа тап болған жоқпын. Өйткені менің өзі мамам біраз қиыншылық көрген. Сол үшін бізді қиыншылық көрмесін деп ойлайтын шығар. Бізге өз еркелетті ғой сені. Иә, еркелетеді. Альбинош деп айтады. Түскеден ұйықтадың ба? Қаншада тұрдың таңмен? Ол жайлы диссертация жазамын. Халат пен орамал тартып алу деген жоқ. Орамал да тақпаймын, үйде тақпағанмын да. Бауыржан жақтан қонақтар келеді. Кезде туысқандар, үлкен кісілер сол кезде орамалымды, жаңа ұзын көйлегімді киіп, тамағымды дайындап күліп қарсы аламын. Енді Бауыржан, Альбина, үйленгеннен кейін алғашқы жылдары қандай қиыншылықтар болды? Және де сол жылдары сіздер нені түсіндіңіздер? Нені ұқтыңыздар? Маған ба сұрақ, Альбина? Екеуіңізге де сұрақ. Сен бастап. Сен жауап бер, сосын Альбина жауап берсін. Бағана Альбина жауап бер. Иә, сіз жауап беріңіз. Үйленгеннен кейін нені түсіндім және қандай қиыншылықтар өтті, адамның қандай сыры ашылды ма? Иә. Мен былай айтайын, енді үйленгеннен кейін уақыт өте келе мен Альбинаның қадірін көбірек түсіне бастадым да. Бұрынғыдан да. Бұрынғыдан да көбірек. Өйткені мен үйленем деп шешкен кезде, демек, бұл адамды мен жаңағы қарадым, таныстым, зерттедім. Зерттедім. Сөйтіп үйлендім. Содан кейін үйленген. Мама! Мынау не ғып мынандай? Отыра бер, отыра бер. Бітсем болды, құлап кетем. Сен салмақ тастауың керек. Сәл пәл салмақ тастаса. Айдағайын олай. Отыра бер, отыра бер. Сөйтіп жаңа айтайын деген біраз уақыт өтті, сөйтіп Альбинаның қадірін түсіне бастадым. Шыдамды да көп нәрсеге. Көп нәрсеге ақылмен қарайды, көп нәрсеге байсалдылықпен қарайды. Оның барлығы деген үлкен бір қасиет. Уақыт өткеннен кейін Альбинаның сонда қасиетін өзім үшін аштым да. Мысалға да. Содан кейін мен басыма ой келді. Қандай ой? Мынандай қасиеті бар адам екінің бірінде жоқ та бұндай қасиет. Сол үшін бұндай адамды сен аялауың керек. Бұндай адамды сен қадірлеуің керек. Бағалауың керек, қадірлеуің керек. Деген қазір менде мысалы ой қалыптасты. Демек, кездесіп жүргенде ондай қатты жақсы қасиеттерін қатты байқаған жоқсың. Өйткені ондай жағдай болған жоқ, біз бірге тұрған жоқпыз ол кезде. Қиыншылық болған жоқ. Қиыншылық болған жоқ. Ой, кездесіп жүрген кезде бұл кісіні мен Алматыдан Астанаға ұшып барып, не жаңағы сый сияпаттарымды алып, бір күнге барып, бір күнге кетіп қалатынмын. Сөйтіп жүріп кездестік та біз. Кездесіп жүргенде бөлек нәрсе, ал бірге тұрған кезде ол мүлдем бөлек. Қандай қиыншылық. Басында әрине енді ер азығы түзде деп жатады ғой. Кейде таныс қыздармен бұл таныс екенін басқалар білмейді ғой. Былай мысалы сөйлесіп тұрған, кейде сурет фотоларды жіберетін, сіздің күйеуіңіз мынандай қызбен тұр, сөйлесіп отыр деген сияқты. Енді адамдар қазір ұрыстыруға мастер ғой. Соны жібермей ақ қойсаңыз. Іркі салуға, иә. Сондай қиыншылықтар болды. Жылап отыратынмын, кейін келген соң бұл кім не істеп отырсың деген сияқты. Басында қиыншылықтар болды, түнімен күтіп отырасың, басында звондайсың, қайдасың, қашан келесің деп. Негізі қазір қыздар жаңбыр жауып жатыр, несіне ішіне кіреміз ба? Сөйтеміз ау, жаңбыр себелеп жатыр. Үйлеріңе кірейік енді, үйлеріңді көрейік, ішінде не бар екен. Үйге кіріп, айтайық қазір жаңбыр жауып. Перизат қайда, жаңбыр жауып кетті. Нұр жауып жатыр, нұр. Бүгін түсірмесең болмайтын деп осында. Ал жаңбырдан қашып мына жерге келдік. Күшті екен мына жер. Иә, осылай дұрыс болған сияқты. Осылай дұрыс болған. Ал енді әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Жа, енді айтып отырмын ғой, Альбинаны мен жаңа қандай сырынан, қай жағынан, жаңа қырынан таныдым, көрдім, бағалай бастадым деп. Жаңа шын мәнінде де әрбір отбасыда басында болатын дүние секілді. Иә. Қызғаныш. Менің ойымша. Жоқ, жаңа қырынан тану деймін. Сен отбасыңда нені көресің кішкентай кезіңде? Соны. Сол саған өскен кезде сол сенің отбасылық формулаң болып қалыптасады. Соны алып келгің келеді ары қарай. Сол сен үшін дұрыс болады. Иә, иә. Альбина отбасында соны көрген. Отбасында енді... Оның отбасында, демек, әкесі үйіне ерте келген. Солай ма, Альбина? Иә. Ол кісі... Кешікпеген. Кешікпеген. Ол кісі дұрыс болған деп. Мысалы, үйіне келеді кешке.
сол кезде ғана барлығы отырып дастархан басында жиналып ас ішеді. Енді бұны көрген кісі Альбина, енді бұл өзінің отбасында да сол көрген формуласын алып келеді да. Солай болу керек деп ойлайды. Басым солай болу керек дейді. Мен айтам, айналайын. Олай болу мүмкін емес деймін да. Сенің формулаң ол бір бөлек. Менің формулам басқа. Не дедім? Қалада, далада. Ердің не дедім? Әдем айтты. Ер азығы түзде. Мен әдем айтты да осыны. Біледі екен ғой. Біледі ғой. Біліп тұрып. Теоретик. Басында білмейсің ғой. Енді. Бәрін үйреніп алыпсың ғой. Мен айтамын да, міне. Ер азығы түзде дейді да. Мысалы. Иә, сосын кейін басында тастап кете беретін бір жерлерге баратын кезде. Мама бір өзі қалып қалады деп. Сосын қазір енді бірге барамыз ба? Қалмаймын қасынан, десеңші. Тағы түсін бе? Уақыт өте келе балашаға пайда болған соң отбасының құндылықтарын ер адам көбірек түсінетін сияқты. Тіпті бірінші балада да ондай әкелік махаббат, ондай сезілген жоқ онша бауыржаннан. Мынау қыз да ерекше болды. Мынау қызды өзім емізем деген сияқты. Қалай болды сонда? Негізі екеуі де қыз ғой. Негізі қыз бала өмірге келгенде әке өзінің әке екенін, нағыз әке екенін сезінеді дейді. Менде енді ол... Қалай болды сенде? Бірінші қыз дүниеге келгенде қандай болдың? Екінші қыз қалай әсер етті? Үлкен қызым жасымен дүниеге келген кезде, Альбина айтып отыр ғой, мен оны қатты сезінемін. Көбірек апасы бауырына басты да ол қызды, алғашқы немерем деп. Ол апасының қызы. Ой. Ол біздің қыз емес, ол апасының қызы. Сол онша қатты емірембедің. Иә. Енді мына қыз туылғаннан кейін біз бөлек шықтық. Сөйтіп. Сен өзің қарадың ғой. Өзім қарадым. Жоқ, одан бөлек мына қыз өзі жақын маған. Кішкентайынан өзі жақын да маған. Бірінші папа деп айтты. Мысалы папа деген сөздер сияқты. Бұл маған өте жақын. Мамасына қарағанда мені жақын көреді. Құлаппаса жылаған кезде папа деп. Соның бәрі әсер етеді да маған. Ал бауыржан, сен қалай тәрбиелейсің қыздарды? Ну, жаңағы біріншіден қалай тәрбиелейсің болды, мен тәрбиені анасы береді ғой енді көбінесе. Бірақ мен қыздарыммен болған кезде... Әке де тәрбие беру керек? Жоқ, әке де тәрбие береді, бірақ енді көбінесе анасы болады. Перзат шай ішсеңші. Шай құйса ыстық шай. Мен тәрбиесінде білмеймін, мен қазір бұларды тәрбиелеу керек деген... Тек еркелету болып отыр. Бізде, менде ондай қазір ой жоқ та, айналайын сені, қызым мынау болмайды деген сияқты әңгіме жоқ та бізде. Ақыл айтып. Сендер тыңдаңдар. Өйткені кішкентай, сол үшін бізде бұл кісілерді барынша қазір еркелетіп, сондай кезеңде ғой. Қылықтарына бір тәнті болып жүрген сәт. Мендегі ең басты қағида, бауыржан қатты сөйлемесе екен деген. Сол нәрсені қатты бауыржанның құлағына тиіп қойғым келеді. Өткен кейде қатты әй деп қалса, мен жүрегім ауырып. Себебі қыз бала ғой. Ұл бала болса мейлі. Иә, өзіне де айтамын, ұл бала болса ұрасың ба, сабайсың ба. Өзің біл. Жұмысым жоқ, бірақ енді осындай. Есімі кім? Альфия. Альфия. Жасы бір жас 8 айда әлі сөйлемейді дұрыстап. 8 ай. Қорқытқанды да түсінбейді. Бала тәрбиесіндегі ең маңызды нәрсе деп есіме түсіп кетті. Бір күн Альбина екеуін тастап кетеді маған. Тербетіп жатырмын, ұйықтамайды ғой екеуі. Содан. Қалай екеуін де ма? Ұйықтамай ғой, шаршап кеткенмін ғой. Телефонға кіремін да. Балаларға арналған қорқынышты дауыстар деген телефон. Сөйтсем ана жерде әр түрлі бір монстрлар бар ма, әр түрлі бір жануарлардың дауысы шықпанды. Несі тұр екен да? Аудио несі? Сон қоям ғой, дауысын шығарам, бір кезде анықтан деген дауыстар шыға бастайды. Сөйтсем мына қызым деген мен. Ұйықтап қалған ғой. Бауыржаннан лайфхак, балаларды қалай ұйықтату керек? Жоқ, содан кейін ойладым, ұйықтап қалды. Мен ризамын. Қимылдамай ұйықтап жатыр да. Сосын отырмын, түн ортасы отырмын, ойланып, не деген айуанмын мен, не деген жауыз әкемін мен деп, өзімді ана қамшылап отырмын, кінәләп ше. Сөйтіп, жаңағы видео бар ғой, соның астына кірдім, комментарийларын оқиыншы деп. Сөйтсем, сіздерге мына видеоны жасаған кісіге мың алғыс, сіздердің арқаларыңызда менің бала шағам әдемі ұйықтайды деген бәрі сөйтіп жазып жатыр да. Жүрегім орнына келді де ойладым, мен емес екен ғой. Бәрі сөйтеді екен ғой, бәрі сөйтеді екен. Балаң ұйықтамаса қайтып ұйықтатасың, әйтеуір бір өзінің несін табу керек та. Менше шынымен Альбина айтып жатыр, мен арасында дауыс көтеріп қоямын, оны мен байқамай қаламын. Мысалы ана тоққа кетіп бара жатыр, бергенді жіберемін де. Сен де шошып отырсың да соның өзі. Мысалға деп дауысыңды андай биік дауысыңмен шыға жіберсе автоматически шығып кетеді. Иә, автоматически шығады, содан кейін бұлар шошып қалады.
Жылайды ғой сосын бұның даусы басқаша әсер етеді ғой. Иә, енді ер адамның даусы. Сіз Альмин әкем айтмаған, бұл сіз әкесіз деді да. Сіз, пожалуйста, ұрыспаңыз деді. Мен ақ ұрсайын деді. Мен ақ жаман болайын бұл кісілерге деді. Бірақ сіз жақсы болыңыз деді. Өйткені менің әкем дейді маған ешқашан ұрыспаған. Иә, мүлдем даусын көтеріп сөйлеген емес. Даже ағаларым да даусын көтеріп сөйлеген емес. Иә. Соның арқасында деп ойлаймын, әйтеуір адамдар менде тез тіл табысып кетем. Мысалы, адамдарды тек жақсы жағынан көрем. Менің қыздарым қандай қыз болып өскенін қалаймын. Бірақ сұрақпен, бірақ жауаппен айтайын, бірақ сөзбен айтайын. Мамасы сияқты. Міне. Адамдардың жаманын көрмейді. Жақсысын асырып отырады бұл кісі. Біреуі от болса, біреуі су болу керек деген ғой. Айтып жатады ғой. Бауыржан, от сіз су болып басып отырсыз. Арасында мен от. Ара, мен айтайын ба қандай, айтайын ба қандай. Бұның оты қандай? Ана, не бар ғой, зажигалка бар ғой. Дейді, жағасың ғой. Ана, от дейді, искра шығып тұрады, бірақ жанбайды ғой. Өшіп қалады. Өшіп қалады. Скоро сонда ғой. Ажырасудың қандай себептері бар деп ойлайсыздар? Қазір енді ажырасу біздің елімізде өте көп, өкінішке қарай. Енді қазір кезде ойлаймын, көп нәрсе аналарына байланысты шығар деп, өйткені мен де бір жылап звондаған кезім болды, жаңағындай кемет үйге де. Анаңа? Иә. Өзіңнің анаңа? Иә. Сол кезде мамам айтқан болатын, сен біраз уақыт жүрдің, таныдың, білдің өзіңнің таңдап шыққан күйеуің. Енді бізге жаман жағын айтпа. Деп жаңағы бір ауыз сөзі, одан кейін звондағандай емеспін, сен үйге келмейсің деп айтты болды. Сөйтіп маман бүйтіп толғы түрін айтты ғой. Бірақ үйден кетіп қалған онда кезім болған емес. Мен ойымша кетіп қалмау керек деп ойлаймын. Кетіп қалсаң өткен араң бірінші кезекте суиды. Жоқ, ол деген енді із қалдырады ғой. Із қалдырады, иә. Қайттан кетіп қалып, қайттан келіп отсаң, білмеймін, қайтып сөйлесесің. Одан кейін сен қайтсай, мен де мен жаман емеспін. Жалпы бүйтіп қарасаң, мен жаман адам емеспін. Ой, сен күштісің ғой. Иә, мен бұл кісіні жаңағы ренжітпеймін. Жаман емес. Қатесіз адам жоқ. Иә. Пенде бәрі. Кемшіліксіз адам жоқ. Дұрыс айтасың. Бірақ мәселе әрбір кемшілікті байқаған кезде, ол кемшілігіне баса бермей, сен мынандай, оны жасыр, жақсын асыр деген сияқты отырып сөйлес. Міне, сол Перизат не ғой? Қазір үйгеміз барып шашлыққа барайық, шашлық кішкене дайындайық. Бұда сен мына жерді сәл пәл жинастырып кете бер. Сосын әңгімемізді аяқтап жалғастырайық. Ал құрметті көрермен, Бауыржанның аспаздық өнерін бірге тамашаламақшымыз қазір. Мен бұндай қасиетім бар екен білмедім. Білмеппін мен, масқара. Бұндай да қасиетім бар екен. Қанша жыл болды танимын, бірақ білмеймін дейсің ғой. Керемет, иісі деген енді аңқып тұр. Бауыржан, енді жаңа дастарханда отырып, өзің Альбинаны мақтадың, мақтадың. Енді мақтауға тұрарлықтай ғой енді. Енді шыныңды айтшы. Айт, жоқ, адам кемшіліксіз болмайды. Иә. Мен жаман қасиеттер деп айтқан жоқ, бір қандай кемшіліктері бар? Мен Альбина айтамын, сен жүрегіңде не бар, сені Алла сонымен сынайды. Мысалы, сен өзің ренжігіш болсаң, жүрегіңде реніш бола ма? Сені айналаңдағы адамдар постоянно ренжітеді. Өйткені олар жаман емес, былайша айтқанда. Сен өзің сол реніштер тартасың. Сен өзіңнің жүрегіңде реніш болады. Жаңа Альбина айтпақшы, сен жақсы жерді көруге тырыс дейді ғой, мысалы. Сол жақсы адамның жақсысын ғана көруге тырысуың керек. Сол кезде сен жаңағы тек қана жақсы нәрселерді көресің да. Альбинаның сол жаңағы үндемейтіні болмаса, бәрі жақсы. Басында да бір нәрсені ойына алып қалады да, сонымен үндемей қалады. Сол өзі, сосын ол үндемесе не болады? Қорта береді ішінде. Ол ішінде дамиды. Сен бүйтіп кеп сөйлеспесең, ана ағашты қалай отырғызсаң, ағаш солай өседі. Ана дұрыс емес бір пікір жүрегіне келді. Келді. Иә, мысалы біреу айтты, біреу жеткізді, қазір аяқтан шалам дейтін адамдар ойбай көп. Сол қасиеті мен үшін бір кішкене не болды, ауырлау болды. Бір нәрсе болса, үндемей қалады да. Ашылып айтпайды. Ең қазір сонымен жаңағы өзіміз отырып, ақылдаса келе, сөйлесе келе шештік. Бұл мәселені шешіп алдық. Не бір қандай да бір жағдай туындаса, келеміз, отырамыз, сөйлесеміз, ашық. Бауыржанның қандай үш кемшілігі бар? Атап өтсең.
дұрыс айтасыз. Кез келген адамның жақсы жағы да, жаман жағы да болады. Кемшіліктері көп ұйықтап қала береді. Иә, оны біз білеміз, жақсы білеміз. Сиомкаларда ұйықтап қалатын. Оны әдейі жасамайды. Ұйқын жақсы көреді ғой. Ұйқын жақсы көреміз. Бір ұйықтаса тұру қиын. Иә. Бауыржан, енді біздің алдыңғы бағдарламаларда өзіңнің әріптестерің мына түтін менің бетіме қайта-қайта келіп маза бермеді ғой. Бұл сен дуалайды бұл. Нелер болады ғой, дуалап. Ахалай, махалай деп па? Енді мысалы солар өздерінің әйелдеріне көңілі толмайтыны жаңағы көп кешігеді дейді, көп ұйықтайды дейді. Әйелдерің ба? Иә, сен де қалай? Бізде керісінше, да? Керісінше сен көп ұйықтайсың. Мен көп ұйықтаймын. Мен кешігем деген сияқты. Екінші қасиеті кішкене вспыльчивый. Бағана да айтып кеттім ғой, болмайтын нәрсеге ашуланып, өзімен өзі ұрсысып, ол адам оны естіп жатқан да жоқ. Сізге айтамын да, не қыласыз, босқа жаман энергияңыз беріп, энергияңыз кетіріп, лучше жақсы нәрсеге бізге сақтап жүрсеңізші деп. Өзінен кейінгі інілеріне, қарындастарына да сондай кішкене қаталдау. Неге ондай істесем, енді олар әкесіз өскеннен кейін мен олардың орнында әкемін. Дұрыс, иә. Кішкене қаталдықты сезінсін деп айтады. Бірақ иә, ол да дұрыс, қаталдық болғанда жақсы. Бір үйде біреу қатал болу керек. Мамалары өте жұмсақ, ешқандай шектеу қоймаған. Еркелетеді. Бауыржан ол жағын түсінем. Бірақ жаңа інісімен қарындас кезде ренжіп маған өкпелерін айтып жатады. Сені мен дос сияқты ғой, иә, ренжімеңдер, иә. Ол сендердің әкелерінде адам деп енді. Әкелерін әке болды деген адам. Мен қосылып Бауыржанды жамандамаймын ғой, иә, ол үнемі сондай деп. Керісінше жақтайсың ғой. Бір табыстыруға тырысасың. Иә, әрине ол жаман болсын деп ешкім ұрыспайды ғой, біздің ата аналарымыз да ұрысты да ұрды да. Енді одан ешкім жаман болып жатқан жоқ. Жаман қасиет емес, әркімнің бір-бірімен жаңағы отбасында, енді отбасы болған кезде жаман қасиет емес, бір-бірінің қасиеттері бірін бірі үшін үйреншіксіз болады да. Соны кейбіреулері сенікі жаман қасиет дейді. Өйткені менде ондай болған жоқ, мен ондай көрген жоқпын дейді да. Кім айтты ол жаман қасиет деп? Ол әшейін сен көрмеген қасиет. Сен бұрын соңды білмеген қасиет шығар, иә. Сөйтіп екі жас отбасын құрады. Біреуінде отбасылық формула біреу, біреуінде ол басқаша. Басқаша. Екеу қосылған кезде, екеу сол бір-біріне жаңағы нетеді да, сыйысу керек та. Сол ортақ бір ортасын табу керек қой. Ортасын табу керек. Соның барлығы өтем дегенше көп отбасы құлдырап. Бір-бірін түсінбей кетеді, шаршап кетеді. Шаршап кетіп жатады да, мысалға. Үшінші қандай қасиет бар? Үшінші қасиеті бар ма, жоқ па? Үшінші қасиеті. Ол жаман қасиет па, жақсы қасиет па білмеймін, бірақ үйде отырмайды. Бірақ ерте келуге тырысады. Сол бағана айттым ғой, ұйықтап қалмаңдар, ұйықтап қалмаңдар деп елдің бәрімен араласып жүреді. Сонымен анау шақырады, мынау шақырады, бірақ бір жағынан қуанамын, дос ортасы көп, аллаға шүкір. Бір қызықшылық, бір қиыншылық болса да әйтеуір бірінші қол ұшын созатын достар ғой. Сол үшін енді айттым ғой бағана, тұрмысқа шыққанда басында кішкене қиын болды, ортасы көп өткені. Иә. Бір 5-6 досы болса күнде қыдыра бермейді ғой. Бәрімен араласқыш, кез келген адаммен танысып, ары қарай дос болып кете береді ғой. Дос болып кете береді, иә. Сонымен білмеймін, енді ол жаман қасиет пе, жақсы қасиет шығар. Жақсы қасиет деп ойлаймын. Иә, енді осы соңғы жылдары уже семейіні көп қыдырып жүрміз. Өйткені бойдақ достары көп болды алдын. Қазір барлығы азайды. Азайып жатыр, иә, Аллаға шүкір. Саған жақсы болды ол. Маған жақсы болды. Уже біз әйелдері өзіміз араласамыз, олар шықса біз де шығамыз деп. Неге алмаймын десе. Иә. Қандай тәсілдерді қолданып жатсыңдар отбасыларының берік болуы үшін? Бізді көріп отқан көрермендер де өздерінің отбасыларына осындай бір құндылықтарды енгізсе деген ой ғой менікі. Басқа шарбаққа қарамау. Міне. Басқа адамдарға қарамау. Басқа отбасына қарастырмау. Басқа отбасына қарамау. Басқа шарбаққа көз тікпеу. Былай айтқанда, ақыл тоқтату керек. Ақыл. Мен өзінше болып ағылшын деп айтпай ақ қояйын, бірақ мен басыма өткен дүние да ол. Қолыңда бар нәрсені просто бағалай білу болды. Ер адам қандай болу керек сенің ойыңша?
Мен ойымша ең бірінші адам жүрегінде титте де болса иманы болу керек. Ол жүрегінде иманы бар адам әйелін ғана емес, айналасындағы ешбір жанды ренжітпеуге тырысады, өтірік айтпауға тырысады. Араны бұзатын сол өтірік қой, бір өтірік айтты, сонымен бір жерде ұсталып қалып, сонымен солай сенімсіздік пайда болады, сосын кейін содан да ұрыс керіс пайда болады, сен сөйтіп айтып едің ғой деген кезде ана жақтан басқа нәрсе шығып тұрса. Сол үшін өтірік айтпаса екен деймін. Ешкім әйел адам жүрегі нәзік қой. Бір жараланса бітті ә, біз деген. Ренжіп, сол өмірді, жүректегі жараны жазу өте қиын ғой негізі. Иә, табиғатымыз сондай деп ойлаймын бәрінде. Иә. Бірақ енді бір-бірін кешіре білу керек. Жалпы әйел адам тез алданады ғой, бітіп жаным, күнім сөзге алданып қаламыз, иә, жылы сөзге. Жаңа құлақпен жақсы көреді дейді ғой әйел адам. Жақсы сөздерін аямаса, алақандарында аяласа. Неге еркектерге лайфхак? Енді әйелдерге қандай лайфхак айтасың? Ең бірінші, анасымен дұрыс қарым қатынаста болса деп ойлаймын. Өзін анасындай жақсы көріп, сөйтіп жүрсе, оны сырттан көрген күйеуі сүйсініп отырады ғой енді сырттан. Демек, енесі. Үйде жылулық болса, иә. Мысалы, енесімен ұрсып қала берсе де күйеу одан шаршайды, сонымен аралары суы бастайды, екі оттың ортасында қалып қалады да, сондықтан ең бірінші ол анасымен жақсы қарым қатынаста болса, сосын кейін сол ең жаңа маңызды нәрсе көңіл бөлу ғой, әйел адамға көңіл бөлсе, мысалы бір жаққа саябаққа бір сағатқа жүріп қайтса да соған мәзіп қаламыз ғой. Ау. Ал, шашлык дайын болды. Альбина. Ура! Шының дайчы? Кәуап. Кәуап дайын болды. Кәуап. Еде Бауыржан тамақ сыйма бұлай? Епсім. Тамақ арасында. Ау! Көрім ба? Мен қызым деген. Ал, дамын көрейік. Дамын көрген тоқтам, мына кейбір жерде. Мен ұйық қолым дайындап тұр мен. Қарын деген асты. Сен қарын деген қолың күп кел бар. Қолым таза. Мына бетек, мына кішкені күйген жерде. Альбина айтсын да енді тамақ істей ма, істемей ма? Не істейді, не істей алады? Бір екі үш рет завтрак істеп бергені. Қандай завтрак? Жұмыртқа. Жұмыртқа қорып әкеп берген есімде. Жылы-жылы сөйлесең. Жыланымен шығады. Әдемі-әдемі сөйлесең. Күйеуің саған кофе әкеледі. Мәселе осы да, мәселе қайда жатыр. Бұтасы жәймен жібер. Мына ас болсын, сіз ана ыстық кезінде жеп, дәмді болыпты, Бауыржан. Альбина, сенің шығармашылығыңа Бауыржанның ықпалы қандай? Я болмаса кедергісі десең. Кедергісі бар ма, әлде ықпалы бар ма? Кедергісі, Аллаға шүкір, кедергісі жоқ, тек қана қолдау көрсетеді маған. Қандай жағдай болмасын. Бауыржан, көбінесе ер азаматтар әйелдерінің үйде отырғанын қалайды. Үйде отырса, мен келгенде тамақ дайын тұрса, балашаға қараулы болса дегендей. Сенің ойыңша қалай, әйел адам даму керек пе, жоқ әлде үйде отыру керек пе? Ер адам, әйел адам. Біреуі қай саласы болсын, дін, білім, ілім маңызды емес. Өсіп, біреу өспесе, уақыт өте келе, екеуінің арасында әңгімелесетін тақырып та болмайды. Сонда әйелдің дамуы керек. Дамығаны дұрыс, жұмыс деген дұрыс. Міндет түрде. Кім айтты, әйел адам тек қана кеп үйге отырып тамақ істеу керек, кір жуу керек. Егер де тереңден алатын болсақ, әйел адам күйеуінің кірін жууға да міндетті емес негізінде. Неге? Әйел адам міндетті емес ол. Неге? Ол әргімнің өзінің қалауы. Ол, мен көріп, басқа жерден қарау керек та, күйеуінің разылығы әйелге маңызды да. Бірақ әйелдер кір жуы маңызды емес. Таңдау берілген да, просто. Да. Әйел адам, оның бәрін істеуі, үйді де жинауы міндет емес оның. Енді айтсаңызшы, неге? Толықтыршы, Альбина. Ал күйеуінің разылығы сол киімінде ғой. Жоқ, кейбіреуінде киімде емес. Кейбіреулер айтады ғой, киімді жөндейтін, үйді тазалайтын, тамақ істейтін әйел керек дейді. Ол әр еркекке байланысты. Ер адам келіп, мысалы, әйеліне көмектессе де болады, мысалы да, кел. А, ер адамның да міндеті дейсіз ғой, ол тек қана әйелдің емес. Ешкімге міндет емес. Міндет деген дүние жоқ. Бұл қарым қатынаста міндет деген дүниені алып тастау керек, сөзді алып тастау керек. Міндет деген дүние болса ше, онда басталады, сауда болады бұл жерде.
Сен анау, мен былай. Сен айылсың ғой, сен нағыз. Алыпсаң да, алыпсаң. Баланы тәрбиелеуде, айыл адамында, папамында, алыпсаң дыр бәрін. Міндет деген сөз алыпсау керек. Ерлі зайыптың арасында оның болмауы. Әркімнің өзің сана сезімі бар. Әркім өзің баласын. Сен балаң жақсы көрсең, сен бар оны, оған жақсы болашағын қалайсың да, оны бар жақсы оқу орнына түсірің келеді. Сен оны өзімен өзің істейсің. Сен әйеліңе жақсылық істеп, содан ләззат алып үйренсең де, сол соны сіңдірсең. Әйеліңе жақсылық жасап, ләззат алу керек. Жалпы әйелің емес, қоршаған ортаға. Бауыржан, Альбина, енді біздің бағдарламаны көріп отырған жас отбасылар болуы мүмкін, дағдарыста жүрген отбасылар болуы мүмкін, тіпті ажырасуға шақ қалған отбасылар да көріп отыруы мүмкін. Сондай отбасыларға өз тараптарыңыздан қандай кеңес айтасыздар? Бірінші айтасыз ба? Қысқа нұсқа айтайын мен, да? Бауырлар, қарындастар, ағалар, әпкелер, мен ақылшын бай қойым, бірақ өзім айтайын сізге, жүрегімнен шыққан. Сөйлесейік, отырып, бір-бірімізді тыңдай білейік, іштегіні айтайық болды. Осы ғана. Тамаша. Альбина, сен не айтасың? Мен де Бауыржанға қосылам. Сосын кейін қазіргі кездегі жас қыздарға айтқым келетіні, үйден кетіп қалмаңыздар. Тамаша. Бауыржан, Альбина, сіздерге көп-көп рахмет. Сізге рахмет. Бүгінгі уақыттарыңызды бөліп, біздің бағдарламаға сүбелі сұхбат бергендеріңізге алғыс айтамыз. Осындай әп-әдемі, бақытты, үлгілі отбасы болып жүре беріңіздер. Рахмет. Бала шағаларыңыз көп болсын, үбірлі шүбірлі болыңыздар. Рахмет. Төртеу түгел бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Бақытты болыңыздар, отбасылық құндылықтарыңызды сақтай біліңіздер. Амин.